Атауын білгенімізбен ережесімен тәртібін біле бермейтін ұлттық ойынның бірі тоғыз құмалақ. Қойшылар алгебрасы, малшылар математикасы аталған бұл интеллектуалдық ойын қазір қалай дамуда. Тоғыз құмалақтан халықаралық спорт шебері Мақсат Шотаев өзінің шәкірттері Есіркеп Құндызбен Әуелбай Ерсұлтанды ертіп бүгін бізге қонаққа келді. Хош келдіңіздер. Сонымен тоғыз құмалақ ол қандай ойын? Тоғыз құмалақ қазақ халқының әлемдік мәдениетке қосқан озық ойыны. Бұл жас өспірім ұрпақты тәрбиелеуде ерекше маңызы бар ойын. Жақсы, жалпы баланың өсу дамуына қандай пайдасы бар? Тоғызқұмалақ ойынының жас өспірімнің ақыл ойын дамытуға көптеген пайдалар бар. Оның барлығын атап өтетін болсақ, біріншіден ол баланың есте сақтау қабілетін жақсартады. Екіншіден оның ойлау жүйесін дамытады. Үшіншіден оның жоспарлау, яғни болашағын жоспарлау, бір жүріс, келесі жүрісте қай жерге барады, және ол жерде қандай мәселе болады, қандай ерекшеліктер туындайды, осыны ойлауына көмектеседі. Сонымен қатар шыдамдылық, сабырлылық, төзімділік мәселесінде бұл балаға пайдалы. Және де мына қол қозғалысы дейді, моторика рук дейді, яғни ұсақ заттарды ұстаған кезінде мына клеткалар, ми клеткаларына әсері жағынан тоғызқұмалақ өте пайдалы. Енді бұл ойынның түрі бүгінгі таңда қаншалықты танымал? Тоғызқұмалақ қазіргі кезде тек қана Қазақстанда емес, дүниежүзі бойынша өте сұранысқа ие болып отыр. Осы жақында ғана Астана қаласында дүниежүзілік тоғызқұмалақ федерациясының қолдауымен 4-ші әлем чемпионаты өткізілді. Оған 25 мемлекеттен спортшылар қатысты. Қазіргі кезде тоғызқұмалақ бір қатар мемлекеттердің мектеп бағдарламасына енгізілген. Атап айтқанда Қазақстан, Қырғызстан, Қытайда мектеп бағдарламасында тоғызқұмалақ қосымша сабақ ретінде оқытылады. Сонымен қатар 2017 жылдың жаз айларынан бастап Түркия Республикасы тоғызқұмалақты мына жаз айларында қосымша сабақ берудің бағдарламасына енгізді. Жалпы алғанда тоғызқұмалақ интернет беттерінде мына eGameCenter.com деген сайтта 150-ге жуық ойындардың ішінде рейтинг жағынан бірінші орында тұр, және оны 100-ден астам мемлекеттің ойыншылары ойнап жатыр. Енді өзіңіз халықаралық деңгейдегі үлкен ұстазсыз бүгінгі таңда. Қай жасыңыздан бастап осы тоғызқұмалақты ойнай бастадыңыз? Енді мен тоғызқұмалақты өте кеш бастадым. Өйткені біздің кезімізде тоғызқұмалақ туралы мәліметтер өте аз болды. Мен ең басында дойбы ойнаудан бастадым. Әкемізбен бірге дойбы ойнайтынбыз. Сосын шахматқа көштік одан кейін. 1991 жылы еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін Қазақ спорты газетінде тоғызқұмалақ туралы мақалалар өте көп жарияланды. Ұлттық ойынның маңызы, пайдасы туралы, жалпы адамзатқа беретін жаңағы үлкен жетістіктері туралы жазғаннан кейін мен ойланып, осы тоғызқұмалақ деген қандай ойын деп материалдар іздестірдім, кітаптар оқи бастадым. Сонда Әбілді Ақшораевтың тоғызқұмалақ деген кітабын алып оқып, осы ойынға деген құштарлығым артып, дойбы мен шахматты қалдырып, өзіміздің тоғызқұмалаққа ауыстым. Яғни неше жасыңызда? 16 жастан. 16 жастан. Енді мынау бүгінгі бізге студияға келіп отырған екі шәкіртіңіз, мынау керемет кубоктарда осы балалардың тиесілі жаңағы байқаулардан алған жүлдесі ғой. Иә. Осы туралы әңгімелеп берсеңіз. Бұлар тоғызқұмалақты 7-8 жасынан бастап ойнаған. Қазіргі кезде Астана қаласының қала берісі Қазақстан Республикасындағы өз жастарындағы үздік спортшылар. Бұл кубоктардың тарихы өте қызық. Әрқайсысы әр мемлекеттерде алынған. Стамбул деп тұр, иә. Стамбулда өткен жыл Әуелбай Ерсұлтан ересектер арасында бірінші орын алды. Биыл мынау Қырғызстанда өткен халықаралық жарыста екінші орын алды Ерсұлтан. Құндыз өткен жылы Ресейде өткен халықаралық Азия чемпионатында үшінші орын алды. Алдында Моңғолияда, Өзбекстанда, Қырғызстанда өткен халықаралық жарыстарда жеңімпаз болды. Мына жерде мына Ташкенттің медалі тұр, мына жерде Моңғолияның медалі тұр. Және де биылғы жылы Қазақстан Республикасының чемпионатында алтын жүлде алды Құндыз. Ой, бәрекелді. Ендеше сіздің шәкірттеріңізбен танысайық. Ал достар, жас достар, талантты достар, қош келдіңіздер біздің студияға. Сонымен тоғызқұмалақ ойыны 7-8 жастарыңыздан бастап ойнап жүр екенсіздер. Несімен ұнайды? Құндыз.
тоғызмалақ ойлануға өте көп зор көмегін тегізеді. Әр ойын жүрісті жүрмес бұрын сен ойланып, талқылайсын не туралы жүрін деп жатқанында не болады соны. Математикалық жағынан өте көмектеседі сабаққа да мектептегі. Яғни математикадан өте жақсысың ғой. Yeah. Ерсұлтан, шахмат пен тоғыз құмалақтың арасындағы айырмашылық не? Тоғыз құмалақ пен шахмат. Yeah. Тоғыз құмалақта шариктер, кейін көптеген варианттар бар. Оның әрқайсысы әртүрлі. Кейін айырмашылығы тағы да тұздық. Бірақ сол ойлау, сол тәсілі де, ойнау тәсілі бір, е, негізі? Алып баратқан айырмашылық жоқ. Деп айтсақ болады ғой. Өзің еші жасыңнан бастап? Айырмашылық бар. Бар, ал қандай екен айырмашылық? Ол айырмашылық негізі, ол мәдениеттерге байланысты. Мысалы, тоғызмалақ секілді ойында бұл көшпенді халықтардың мәдениеті. Ал шахмат ойын бұл отырықшы халықтардың мәдениетіне тән. Сонымен қатар, шахмат, мысалы, адамның, жасөспірімнің сол жақ, жаңалдегі миқыр тұстарын көптеу дамытады екен. Ал тоғызмалақтына Жапонның го деген ойындар бар. Бұлар адамның екі, оң жақ, сол жағында, жаңалды, оның кешенді түрде дамуына көмектеседі. Сонымен қатар, бұның тоғызмалақта мына, біздің ойнау құралымыздың, құмалақтардың айырмашылығы жоқ. Ал шахматта оның әрбір құралының айырмашылығы бар. Мысалы, жаяу әскер, атты әскер. Сон мен де қарап тұрым, барлығы бірдей қара және екі ғана ақ домалақ көріп тұрмыз. Олай болса, ойынның ережесі маған қызық болып тұр. Көрсек бола ма, кәніке? Басынан бастап айтып отырып ойнасаңыздар. Келіңіз, өзіңіз төрешілік етіп. Біздің ана мен бала бағдарламасында тоғыз құмалақ ойын қалай ойнау керек тәсілін қазір көрсететін болады. Екі жақта қанша құмалақта болады сонда? 9-9-дан 9 отау болады. Сонымен 9-9-дан 9 отау, я, екі жақта. Және екі ақ, ол нені білдіреді? Екі тұздық болады. Бұл тұздық деген атау мен, я? Ал жақсы бастай болай болса? Я, жүріс жасау үшін кез келген отаудан барлық құмалақтарды аламыз. Орнына біреуін қалдырып, солдан оңға қарай біртіндеп таратамыз. Егер соңғы түскен жерде 9 болып тұрды, соңғысымен 10 болып жұп болса, онда 10 отып алып өзіміздің қазанымызға саламыз. Енді қарсылас жүреді. Ол да 7-ші отаудан жүріп, біртінде таратып, соңғы құмалақ 10 болды, ол да алды. Енді жүріс қындызда, ол біреуін орнына қалдырды, біртіндеп жүрді, соңғы жер 11 болды, тақ болып қалды. Тақ болса құмалақ алынбайды. Енді қарсыласы жүреді. Ерсұлтан да 9-ші отаудан таратты, соңғы түскен жер жұп болды, бірақ ол өзінің отауы болғандықтан ол да ұтып алынбайды. Тек қана қарсыластан жұп болған кезде ұтып алынады. Міндетті түрде бір-бір домалақтан, құмалақтан қалдырып отырмын. Иә, бұл ана қазақтың қарашаңырақ деген дәстүрі бар. Яғни соңғы құмалақ, соңғы тұяқ сол өзінің шаңырағына еге болып отыру керек деген. Енді міне соңғы мына ережені бір түсіндіріп жүрейік. Соңғы түскен жерде үшеу болды. Енді мынау екеу деген бұл, мысалы, көшпенді халықтан табысқа ие болған. Ал үшеу деген дүниеге ұрпақ келді деген сөз. Яғни отауға ие болды деген сөз. Міне қызық. Яғни міне соңғы түскен жерде үшеу болды, бұны отау алып біз отауға ие боламыз. Яғни бұл жерден енді... Женіс? Жоқ, женіс емес. Әлі женісті? Қазір құндыздың 9 отауы, мынау да отауда құндыздық болып кетті. Яғни құндызда 10 отау бар, қарсыласы 8 отау бар. Яғни бұл жерге түскен құмалақтың барлығын енді құндыз өзіне алып отырады. Қанша рет осы тұздықтан түссе, сонша құмалақ құндыздікі болады. Енді қарсыласы жүреді. Яғни құндыздағы қазір, иә? Басымдық бар құндыздық. Жақсы. Міне соңғы түскен жер 12 болды. Ұтып алынды құмалақ. Яғни алдын ала ішкі есеппен ойнады, иә? Бұлар енді өте жетілген спортшылар болғандықтан бұлар тез-тез ойнап отыр. Ал егер жаңадан үйренуші спортшылар болса, олар әр жүрісін ойланып отыратын еді. Олар мысалы бұл ойындарды күнделікті дайындық барысында күнде қайталағандықтан олардың көз алдында болып тұр. Міне, енді Ерсұлтан тұздық алды енді. Мына жерде Ерсұлтан екеу тұрған жерге соңғысын түсіріп, үшеуі қылып тұздық алды. Ол да өзінің белгісін қойып қойды. Қайтадан құндызықта 9 отау, Ерсұлтанда 9 отау болды. Яғни тепе-тең. Тепе-тең болды. Тұздық ойында бір рет алынады. Сосын тұздық 9-ші отаудан ешқашан алынбайды. Сосын тұздық 6-ші отаудан Ерсұлтан тұздық аламайды. Яғни аттас отаулар болмайды.
Яғни бұл ойынның құндылығына әсер етеді. Мына тоғызқұмалақтың ережелерін жасаған кезінде Мұхтар Әуезов, Қалыбек Қуанышбаевтар осы ережелерге тоқталған. Алдында кішкене ерешеліктер болған, бірақ мынау 48-ші жылы бекітілген ереже бұл тоғызқұмалақ ойынның эстетикасын, әсемдігінің бәрін бүкіл әлемге осындай керемет деңгейде паш етіп отыр. Енді Құндызда жүрсіз. Бәрекелді. Үйрену тез бе, әлде біраз уақытты қалған екен? Жоқ, үйрену қиын емес. Бұны 30 минутта үйреніп алуға болады жарты сағатта. Ал бірақ бұдан ары қарай дайындық барысында күрделі тақтадағы жағдайлар, күрделі позициялар болады. Сол кезде есептеу кішкене дайындықты талап етеді. Тоғызқұмалақтың барлық ережесі осы. Енді тек қана бір ереже бар, ол ойынның соңына қарай пайдаланады. Оны атсырау дейді. Біз қазір ойынның басынан ортасына қарай көштік. Соңына қарай біреуде құмалақ таусылып қалуы мүмкін. Сол кезде кімде құмалақ таусылып қалса, құмалағы бар адам барлық құмалақтарды алып өзінің қазанына салады. Сонда кімде 82 болса, сол ұтады, 81 болса, тең ойын болады. Яғни сіздердің оқып жүрген мектептеріңізде бұл кәдімгі пән ретінде жүре ме? Қосымша үйірме ретінде бар ғой. Қай мектепте оқисыздар? 40-шы мектеп. 40-шы екеуіңізде. 24. Ал енді осы тоғызқұмалақ ойынын тағы да насихаттау мақсатында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Қазіргі кезде Қазақстан Республикасының тоғызқұмалақ федерациясының басшысы Әлихан Мұхамедиұлы осы тоғызқұмалақтың жалпы Қазақстанда дамыту үшін мектеп бағдарламасында жоғарғы оқу орындарында арнайы пән ретінде кіруіне атсалысып отыр. Ол біріншіден. Екіншіден тоғызқұмалақты дамыту үшін жалпы кітаптар шығару мәселесіне көңіл бөлініп отыр. Біз енді алдағы уақытта осы тоғызқұмалақтан жасөспірімдерге арналып, солардың психологияны негізделген кітап шығаруымыз керек. Бір. Одан кейін жаңағы мұғалімдерге арналған кітап шығаруымыз керек. Екі. Бұрын болған кітаптар, бірақ ол ортақ болып тұр. 60 мектеп бағдарламасына арналған 60 сабақ, олар жеткіліксіз болып жатыр. Өйткені шетелдерде де тоғызқұмалақты, мысалы біз жақында Ресейге барғанда, Алтайда, Қосағашта осы тоғызқұмалақты жақсы дамытып отқанның куәгері болды. Өте көп қызығушылық болды. Орыс тілінде кітаптар сұрайды, түрік тілінде кітаптар сұрайды, ағылшын тілінде кітаптар сұрайды. Қазір бірқатар елдерде қытайша, итальянша, французша кітаптар шығайын деп жатыр. Тамаша. Жалпы бір ойын қанша уақытқа созылады? Классика түрінде 1,5 сағаттан болады. Әрқайсымызға 1,5 сағат. Ал блиц деген шапшаң ойнау 7 минуттан. Енді қазіргі жағдайда кімге басымдылық, кім алда? Ерсұлтан, онда шариктары, құмалақтары көп. 82 жинау керек қой бірінші сол үшін. Ал енді өздеріңнің достарың араласып жүрген айналаңдағы сыныптастарың ойнай ма осы ойынды, біле ма тоғызқұмалақ ойынды? Барлығы біледі. Қалай ойлайсыңдар, бұл кең тараған ойынның түрі ма бүгінгі заманда, әлде болса білмейтін жастар көп па? Білмейтін жастар көп. Білмейтін жастар көп. Ал енді сендерге не береді? Пайдасы не деп ойлайсың? Кәдімгідей қызығасың ба осы ойынды ойнағанда, әлде қандай сезімде боласың? Қандай пайдасы бар саған? Математикаға көмектеседі. Болашақты ойлауға. Сабырлық, төзімдік. Болашақ деп отырсыңдар. Болашақта кім болуды армандайсыңдар? Сәулетші. Сәулетші. Мен әлі шешкен жоқ. Әлі шешкен жоқсың. Ал тоғызқұмалақ ойынын өздеріңнен кейінгі бауырларыңа үйреткен боларсыңдар? Иә, мен үш бауырым қалған, үш бауырымы да ойнайды. Яғни үйде де өздерің ойнайсыңдар, иә? Жақсы, бәрекелді, біз сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Осындай қазақтың тамаша ойынын ойнап қана қоймай, үлкен додаларда бақ сынап, осындай керемет марапатқа ие болып жүр екенсіздер. Ол да болса үлкен жетістік. Ойындарыңызды жалғастыра беріңіздер. Ал Мақсат Мырза, бес темше деген ойынның тағы бір түрі бар екен, сол туралы әңгімелеп берсеңіз. Бұл бес темше деген тоғызқұмалаққа ұқсас ойын. Бұл жерде әрбір отауда 5-5 құмалақтан тұрады. Бұл ойында тұздық деген ереже жоқ. Бұл ойын өте көп ескі замандардан бері бар, бірақ соңғы жылдар ұмытылып кетіп, тек үлкен қариялардың аузында ғана болды. Бізде мысалы тоғызқұмалақтың теориясына еңбек сіңірген Серікбай Тілеубаев, Ілес Әшімов деген ағаларымыз айтатын бестемше деген ойын бар. Ол ойынды да дамытыңдар, ол да қазақтың бір ұлттық мұрасы. Ол да керек деп. Неге 5, неге 9 деген сандар екен? Оның бір... Бұл енді көшпелі халықтарда 9 деген мынау шексіздіктің, мәңгіліктің символы. Мысалы, қытайлықтарда 8 болса, тоғызқұмалақта 9. Ал мына бестемше деген ойын, өзі мен бестемше деген сол ақсақалдар айтқаннан кейін
осы сөздің төркінін зерттегенімде бесемші деген бірнеше термин болды. Біріншісі бесемші деген осы ойынның атауы, екінші деген бесемші деген қамшының өрімі, бес бесеуден өреді. Үшінші шаштың өрімі бар екен бесемші деген. Одан кейін темші деген қандай мағына береді деп біраз іздедім. Бірақ оның әлі толық таба алмадым, алдағы осы зерттеулерде қараймын деп ойлап отырмын. Бұл да, бұл 5 жасар балаға да бастап ойнауға болады. Тоғызмалақ енді кішкене ересектерге болса, ересектеу 7-8 жастан бастаса, бұны 5 жастан санай алатын. Міне, солдан оңға қарай біртіндеп таратамыз да, жұп болса аламыз да, өзіміздің қазанымызға саламыз. Ал бұл тез бітеді ойын. Бірақ бұның да тоғызмалақ сияқты балдарға беретін тәрбиелік маңызы өте зор. Олардың жаңындегі ойлау қабілетін, зейінін... Бірақ ойнау тәсілі тура тоғызқымалақтарға, е? Бірақ тұздық жоқ бұда. Тұздық жоқ. Енді бұл ойында қазір дүниежүзінде қызығушылық тұрғызып жатыр. Түркия, Қытай, Ресей, Чехияда әсіресе Хана Котинова деген қаным бесемшені өте жақсы көреді. Ол өзінің жаңындегі Шығыс Европа елдерінің зияткерлік олимпиадасы бар. Соның бағдарламасына үнемі қосады. Одан кейін ана Чех Опеннет деген қалқаралық атақты фестиваль бар. Соның бағдарламасына қосады. Міне, яғни ол бұл ойынның маңызын түсініп отыр. Сосын мына Дэвид Котин деген атақты осындай ойындардың төрешісі бар, қалқаралық төреші. Ол да бесемші туралы өте көп пікірлер айтып, жалпы бұл ойындардың барлығы қазақ халқының көшпелі мәдениетінің болмысынан туындап, бүгінгі күні дүниежүзіне біздің халқымыздың ақыл ой мұрагер ретінде көрсетіп отыр. Мысалы, біз ана Қытайға көп халықаралық семинарлар өткізгенімізде, ол жерде қазақтар рухтанып қалды. Неге? Өйткені тоғызқұмалақ ойынына дейін олар көбінесе, мынау қазақтар жабайы халық қой бағудан басқа түсінбейді деген сондай бір сыңайда болған. Ал тоғызқұмалақты барып көрсеткенде, оны қытайлықтардың өзі ойнап, соның жаңағы құдіретін сезінген кезінде, апырай қазақтар не деген дана халық, зияткерлік деңгейі жоғары халық деп мойындады. Бәрекелді. Әлде болса осындай бір ұмыт болған тамаша ұлттық ойындарымызды насихаттап, шәкірт тәрбиелеп, осыншама жүлдеге ие болып жүрсіздер. Әлде алдарыңызда қойған үлкен мақсаттарыңыз бар білеміз. Сол мақсаттарыңызға, армандарыңызға жете беріңіздер. Кеңінен тараса екен. Біздің де көрермендер осы біздің бағдарлама арқылы тамаша қазақты мінекей бес демше, тоғызқұмалақ ойындарымен таныстырдық, көрсеттік. Олай болса осы ойын түрлерін сіздер де үйреніңіздер. Рахметімізді айтамыз. Абыройлы болыңыздар, алда болыңыздар, шәкірттеріңізге де табыс тілейміз. Барлығы сіздерде жақсы болсын. Көп-көп рахмет.